Сәлеметсіңдер ме балалар? Бүгінгі сабағымызды бастаймыз. Қане бәріміз орнымыздан тұрып амандасып. Балалар, өзіміздің көңіл-күйімізді көтеріп, психологиялық ахуалымыз болады. Қане бәріміз бірге айтамыз. Жабырқауды білмейміз, жалқаулықты сүймейміз, біз сабақты жақсылан, үлгі аламыз жақсыдан. Жарайсыңдар балалар, отыра қойыңдар. Ал балалар үйге қандай тапсырма берілді, кім айтады? Алып айтамыз. 75-ші бет, 7-ші зіп шешуі, елу бөлу 5 тең 10 қарындаш, бет бергіден 10 есе қымбат. Яғни жауабы қарындаш бет бергіден 10 есе қымбат екен. Жарайсыңдар балалар. Балалар, қазір бізде ширату жаттығуы, алгоритмді жалғасты жаттығу бойынша қазір сабағымызды ширатып алайық. Қане кім келеді? Айтып етейікші бұнда. Түсін. Яғни балалар бізде алгоритм жаттығуы. Екіншісін ала ғой. Есепті белгілі, не белгісіз екенін анықта. Алгоритмді тізбекте жаттығуы балалар. Яғни біз есепті шығару жолы. Есептің қысқаша жауабын жаз. Жарайсың. Шығару десе, міндетті түрде есептің шартын біз оқып аламыз. Оқып, сұрағын түсініп аламыз. Одан кейін есептен не белгілі, не белгісіз екенін анықтап аламыз. Есептің берілуін қысқаша жазамыз, немесе сызбасын сызамыз. Одан кейін әр амалды сұрақтармен, түсіндірулермен орындап, шешуін санды өрнектермен жазып мәнін табамыз. Оны тексереміз. Кері есеп құрып, белгісізді қалай табуға болатынын ойланамыз. Шешуін тауып болғаннан кейін біз не жазамыз астына? Қысқаша жауабын жазады екенбіз. Балалар, яғни балалар, бүгінгі біздің тақырыбымыз екі амалмен шығарылатын есептер. Бүгінгі мақсатымыз осы сабақта біз екі амалмен шығарылатын есептерді шығаруды үйренеміз. Так, балалар, енді дәптерімізді ашып, бүгінгі күн әдетін жазамыз. Дәптерді ашқаннан кейін үстінен 4 көргіз, шетінен 4 көргіз тастаймыздар. 5-ші 4 көзге күн әдетін жазамыз. Бүгін бізде наурыздың 12-сі. Жазыңдар. Көркем жазумен. Күн әдетін жаздық па балалар? Бүгін бізде көркем жазуда 204 санын көркем жазумен жазамыз балалар. 203 неше таңбалы сан? 3. Яғни біз 3 таңбалы сандарды жазып жатырмыз. Көркем жазумен 3 таңбалы сан 3 формулге жазылады. Балалар, көркем жазуды жазып болған болсақ, оқулыққа қараймыз. Мен сендерге қазір тапсырма беремін. Бұл топтық жұмыс. Яғни топпен отырып есепті шығарамыз. Так, мынау алғырлар тобына, білгірлер тобына, тапқырлар тобына. Есепті жалпы отырып шығарамыз. Ал балалар топтық тапсырманы орындап болдық па? Қане бірінші топ тапқырлар тобы. Қане кім оқып береді маған? Айын оқып бер. Шарты сұрағы бойынша оқып бере ғой. Үшіншісі болды 28 бауырсақ тәрелікке енді, қалды 7 бауырсақ алдында белгісіз. Шешуі 28 бөлу 7 тең 4. Жауабында алдында 4 бауырсақ. Жарайсың, жауабында алдын 4 қойып. Сендерге 1 ұпай беріледі. Екінші топ қайсы топ болды? Білгірлер тобы болды. Қане Азире оқып берейік. Есептің шартын, сұрағы, шешу жауабы. Орнымыздан тұрамыз. Жоқ, оны оқымайды, сен есебіңе оқы. Жарайсың. Бұл топқа да 1 балл. Так, екі алғырлар тобы отырды. Алғырлар тобының есебін оқып жіберейік.
Sayıstan keyin unaqa o'qish sanab 8 yurtda belgisiz shishuvi 4 ko'paytib 8 avul 12 juma javobi o'rta juma. Жарайсың. Тамаша. Бұл топқа да 1 балл беріледі. Жарайсыңдар балалар. Енді келесі есепке қараймыз. Ал балалар енді оқулықта 5-ші есепке қараймыз. 5-ші есепті тақтаға шығарамыз. Тақтамен жұмыс. Кім шығады тақтаға? Алла шығады. Айтып шығарамыз. Болды бізден 800 билет. Екінші кассада екі жүз билет сатылып кетті. Екінші кассада бірінші кассада 200 сатылды, 100 билет қалып қалды. Қалды. Сұрағы. Сұрағында алғашқы кассада болды бізде белгісіз. Болды белгісіз. Шешу мына жерге таба бер. Шешуі. Шешуінде аламын. 2 амалмен шығарылатын есеп ескереміз. 200 бен 100 бір жақсаға шығады. 100 бен 200-ді қосқанда 300, 800-ден 300 алғанда 500 қалады. Жауабы. Жауабында бізде бағанағы белгісіз алғашында болды. Бірінші кассада бізде болды 300 билет болды. Екінші кассада 500 билет болды. Жарайсың, тамаша, отырамын. Балалар, сыныбымыздың 5-ті ережесін қайталап кетейік. Қане бәріміз. Тәртіп, талап, татулық, тазалық, тыныштық. Осы 5-ті ережесін сақтауымыз керек. Балалар, 5-ші есепті болған болса, 6-ші есепке қараймыз. 6-ші есеп әркім өзі орындайды, яғни өзіндік жұмыс. Кітабымызға қараймыз, есептің сұрағын, шартын құрып, шешуін табамыз. Яғни балалар, бізде 6-ші есепті оқып алайық. Мектеп кітапханасында 12 қазақ батырлары және 15 әлем ертегілері кітаптары болды. Кітапханашы осы кітаптарды 3 сыныпқа теңдей бөліп таратты. Әр сынып неше кітаптан алды? Енді осыны шартын, сұрағы, шешуі, жауабын толық дәптерімізге жазамыз. Шығаратымызға балалар, минут кетті. Қане? Кет шара ғой. Қазақ батырлары көркем жазумен жазуларында әдемілік жазылды. Жылдам орындаймыз. Мектеп кітапханасында шешуі. Балалар, ескереміз 2 амалмен шығарылатын есептер. Яғни шешуі неше амалмен орындалады? 2 амалмен орындалады.
Жарайсыңдар балдар. Минут аяқталып қалды. Ал оқып бере ғой. Әлем ертегілері 15 таратты 3 сыныпқа. Шешуі жақсарының ішінде 12-15-ті қосамыз, бөлеміз 3-ке. Тең 9. Таратты 3 сыныпқа 9 кітап. 3 сыныпқа таратты. Әр сыныпқа неше кітаптан бар екен? 9 кітаптан бар екен. Барлықтың жауаптарын осындай ма балалар? Тексердік қой, иә? Жақсы, жарайсыңдар. Ал жақсы балалар, жарайсыңдар. Енді 7-ші есепке қараймыз. 7-ші есеп топтық жұмыс. Сендерге сызба бойынша есептер берген, осы есептерді құрастырып, астына жазамыз. Жарай ма? Конец. Астына жазамыз. Мына жерге шешуін табамыз. Білеміз де, осыны есептер шығарып жүрміз ғой, е? Ал есеп отыр. Ал қане мына топ болып қойып, оқып береміз. Жақшада 8 бөлінген 2 қосу 27 тең 31. Тең 31. Жарайсың балалар, 2 амалды, 1 бал. Мына топтан кім оқып береді? 86 қосу жақша 77 көбейту 5. Тең 86 қосу 10 121. Иә. Яғни жақшаның ішінде 7-ге 5-ті көбейтсек 35, 86-ға 35-ті қосатын болса 121. Жарайсың. 1 бал. Енді мына топтан кім оқып береді? Көптер оқимыз. Өтек қосу 20 жақшада ал 19 тең 36. Тең 36. Дұрыс шығарылды ғой, е? 30-ге қосу 23 жақшаның ішінде аламыз 19. Жарайсың. 1 ұпай. Алу 38 тең 55. Жайдың еліне отырып алдық. Енді арай шығарамыз. Тең 55 қосу 38. X тең 93. Алу жақша 19 Жарайсың, тамаша отыра ғой. 17 қосу 2 тең 30. Y тең 30. Алу 17. Y тең 13. 17 қосу 13 тең 17. Алу 17. 30 тең 30 тең 30-ға жарайсың, отыра ғой. Үйге 9-шы есеп. 77-ші беттегі 9-шы есепті шығарамыз. Яғни, анам 4 литр қымыз, қымыздан 3 есе артық шұбат және шұбатқа қарағанда 6 есе кем сүт сатып алды. Анам неше литр сүт сатып алды. Яғни балалар, бұл екі амалмен шығарылатын есеп. Бұл жерде бізде белгілі қымыз 4 литр екен, ал шұбат қымыздан 3 есе артық. Есе артық десе не істейміз? Көбейтеміз. Солай шұбатты тауып аласыңдар. Одан кейін сүт шұбаттан 6 есе кем. Сүтті тауып аласыңдар, неше литр екен? Сөйтіп соңында жауабы сүттің неше литр болғанын табады екенбіз. Енді 10-шы есепке қараймыз. Кім жылдам ойыны? Бізде есептер берілген, бірақ тиісті таңбасы қойылмаған. Өзіміз жылдам отырып, тез-тез тиісті таңбаларды қойып, есепті тауып жібереміз. 6-ға 4-ті көбейтсек, 24-тен 16-ны алсақ, 8. Тамаша, отыра ғой.
18 қосу 14, тең 32, 32-ге қосу 4, 36. 36 шықты ма балалар? 36 шықты. Жарайсың, отыра ғой. Күнделіктерімді ашып, үйге тапсырманы жазып алыңдар. Математикадан 77-ші беттегі 9-ші есеп. Балалар, жарайсыңдар, сабаққа өте тамаша қатысыңдар. Сабаққа белсене қатысқан мына топтан Абдурахман, Айзере, Кәусәр, мына топтан Хараби, Алуа, Айзере, Сағадат жарайсыңдар. Мына топтан Алуа, Айвын, Арунас, Алуа жарайсыңдар балалар.